Ақтөбелік зейнеткер алаяқтарға 7 миллион теңгесін беріп қойған. Полицейлердің айтуынша, кейінгі жылдары мұндай жағдайлар жиілеп кеткен. Алаяқтар алдау үшін қандай тәсілдерді қолданады? Арнамыздың түсірілім тобы біліп келді. Зейнеткер алаяқтардың тұзағына интернеттегі жарнамадан түскен алданған тұрғын инвестор атанып ақшасын еселегісі келді. Зейнеткер телефондағы ақшаны көбейту туралы жарнама көріп, хат алмасу бастаған. Әйелге қашықтан басқару қосымшасын орнату ұсынылып және кодты жазып, қолма-қол ақша жіберуді сұраған. Алаяқтардың барлық шарттарын орындағаннан кейін жәбірленушінің берілген банктік шотына шамамен 7 миллион теңге аударған. Алаяқтық дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Жалпы мұндай арыз шағымдар сотта жетерлік. Биыл алғашқы 7 айдың қорытындысы бойынша 498 алаяқтық қылмыс тіркелді. Оның 82-сі бойынша шешім шықты. Былтырғы жылмен салыстырғанда қылмысты ашу 18%-ға өскен. Полицияның бұл бағыттағы жұмысы жақсарды, бірақ алаяқтар да тәсілдерін үздіксіз жаңартып отырады. Қазір әртүрлі сілтемелер жіберу арқылы WhatsApp мессенджерлерін бұзып, алданған адамның атынан қарыз сұрау кең таралған алаяқтық әдіс. Сондықтан полицейлер бейтаныс жандардан келген күмәнді сілтемелерді ашпауға кеңес береді. Желі арқылы қаржылай көмек сұраған жақыныңызға да қоңырау шалып, көмекті өзі сұрағанына көз жеткізгеніңіз абзал. Алаяқтар тек WhatsApp мессенджерімен шектелмейді. Алаяқтар Билайн, Теледва актив операторлары болып қоңырауға хабарласып, тұрғындарды сеніміне кіріп, оларды алдап, олардың ұялы телефондарының нөмірлеріне 14-14-тен келген 4 санды айту арқылы олардың арттарынан несие рәсімдеу және де оларды алаяқтық жолмен алып алу фактілері көп тіркелуде. Тұрғындарға сонымен қатар ұлттық қауіпсіздік комитеті, полиция, банк қызметкерлері ретінде хабарласып, 14-14-тен келген 4 санды айту арқылы олардың арттарына жеке нөмірлері арқылы несие рәсімдеу және оларды емденіп алу фактілері көп тіркелуде. Телефоныңызды бейтаныс жандарға бермеңіз, себебі алаяқтар Анидеск, Кенгуру, Хоптедеск сынды қосымшаларды қондыру арқылы қаражатыңызды қашықтан ұрлай алады. Нұрбол Жауынбаев, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.